Nömeri 15-ci ders. Taqırıbı: Aparatlıq quraldarды bağdarlamalau. Josparı: Qazirgi zamanğı interfeystir. 2-nji: Konsulduq qosumşalarda qoldanılatın API funksiyalar. Konsol qosumşasında tintuwer men pernetaqta komandalarını öñdeu. Qazirgi zamanğı interfeystir. Windows üçin mümkün bağdarlamalarının qurılımı MS-DOS bağdarlamalarının құрылымынан ерекшеленеді. Бағдарлама құрылымының үш түрін бөліп айтуға болады. Классикалық диалогтық, негізгі терезесі диалогтық және консолды терезесі. Windows-та бағдарламалау API функциясын бағдарламалық қосымшаның интерфейсі пайдаланумен негізделген. Олардың көлемі 2000-ға жетеді. Операциялық жүйенің сыртқы құрылғылар мен қорлар мен өзара әрекеттестігі осы функциялар көмегімен орындалады. API функцияларының тізімін және олардың бейнелеуін Borland C++ дестесі win32.hlp файлынан алған дұрыс болады. Windows ортасындағы бағдарламаның басты элементі терезе болып табылады. Әрбір терезе үшін хабарларды өңдеудің өз процедурасы бар. Терезенің басқару элементтері бар. Батырмалар, тізімдер, түзету терезелері және тағы басқалар. Бұл терезелердің ерекше қасиеттері бар. Осы элементтер мен терезенің өзімен болатын жағдайлар терезе процедурасына хабарлардың келуіне әкеледі. Windows операциялық жүйесі жадының сызықтық үлгісін пайдаланылады. Яғни бүкіл жадыны бір сегмент деп қарастыруға болады. Жадының кез келген ұяшығының адресі 1-32 битті регистр құрамымен, мысалы EBX мен анықталады. Windows операциялық жүйесі көп есепті орта болып табылады. Әрбір есептің өз адресті кеңістігі және хабарлар тізбектілігі бар. Және де бір бағдарлама шегінде көп есептілік жүзеге асырыла алады. Әрбір процедура жеке есеп сияқты іске қосыла алады. Консолдық қосымшаларда қолданылатын API функциялар. Консолдық қосымшаларды графикалық интерфейсті құру үшін уақыт пен қажеттілік болмаған кезде пайдалану ыңғайлы. Ал бағдарлама бірдеңе жасауы керек. Мысалы, үлкен көлемдегі ақпаратты өңдеу. Ең танымал консол бағдарламасы FAR. Консолдық қосымшалар тек компиляцияланған түрінде ғана емес, сонымен қатар мәтіндік нұсқада да өте ықшам. Ең бастысы, консолдық қосымшаның Windows ресурстарына API функциялары арқылы қарапайым графикалық бағдарлама сияқты қол жеткізуге мүмкіндігі бар. Мәтіндік ақпаратты шығару үшін API-дің write console функциясы қолданылады. Оның жазылу үлгісі мына жерде келтірілген және төменде онда қолданылатын параметрлердің мәндері туралы көрсетілген. Ақпарат консолдық терезеде шыққандықтан барлық жол тұрақтыларын кодтау достықы болуы қажет. Бағдарламаны Windows қосымшасы ретінде іске қосқан кезде консол терезесі 1 секундқа ғана пайда болады. Консол қосымшалары өз консолын жасай алады. Бұл жағдайда барлық енгізу шығару осы консолде жасалады. Егер консол қосымшасын жасамаса, онда екі жағдай туындауы мүмкін. Бағдарлама іске қосылған консол мұра болады, немесе Windows қосымшаға өз консолын жасайды. Өз консолын жасау үшін lconsole функциясы қолданылады. Бағдарлама аяқталғаннан кейін барлық бөлінген консолдер автомат түрде босатылады. Алайда бұны freeconsole функциясын қолдана отырып мәжбүрлі түрде жасауға болады. Консол дескрипторын алу үшін getstdhandler функциясы қолданылады. Оның аргументі келесі үш тұрақтының біреуі болуы мүмкін. Ол мына жерде келтірілген. Бір үдерісте тек бір консол болуы мүмкін. Сондықтан freeconsole функциясын бағдарламаның басында орындау қажет. Бағдарламаны бөтен консолды іске қосқан кезде ол осы консолды мұра етеді. Сондықтан біз freeconsole функциясын орындамасақ жаңа консол жасалмайды. Бұл функция басқа біреудің консолын жаба алмайды.
Консул буферінен оқу үшін read консул функциясы қолданылады. Оның жазылу үлгісі мына жерде келтірілген және онда қолданылатын параметрлердің мәндері де осы жерде көрсетілген. Консулдағы курсор позициясын set консул курсор position функциясының көмегімен орындауға болады. Оның да жазылу үлгісі және параметрлерінің мәндері төменде келтірілген. Шығарылатын әріптердің түсін set console text attribute функциясымен орнатуға болады. Бұл функцияның жазылу синтаксисі және параметрлерінің мәндері төменде көрсетілген. Және түсін мен фонды анықтайтын тұрақтылардың дізімі де осы жерде көрсетілген. Консул терезесінің тақырыбын анықтау үшін set console title функциясы қолданылады. Оның жазылу үлгісі және жалғыз параметрінің мәні мына жерде айтылған. Жолдарды қайта кодтау үшін арнайы char to OEM функциясы орындалады. Оның жазылу үлгісі мына жерде келтірілген және оның параметрлері туралы айтылған. Біз бірнеше консул функцияларын қарастырдық. Олардың 50-ге жуығы бар. Көптеген консул функциялар үшін олардың дұрыс аяқталуы мен нөлдік емес мән қайтарылатындығымен сипатталады. Қате болған жағдайда EAX-те 0 орналастырылады. Консул қосымшасында тінтуір мен пернетақта командаларын өңдеу. Мұндай өңдеу мүмкіндігі консулдық қосымшаларды өте икемді етеді. Осы режимде шешуге болатын есептер шеңберін кеңейтеді. WS printf функциясы буферде бірқатар таңбалар мен мәндерді форматтайды және сақтайды. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Бұл функция C кітапханалық функциясының аналогы printf болып табылады. Функцияның бірінші параметрі форматтау нәтижесі орналасқан буферге көрсеткіш. Екіншісі форматты жолға көрсеткіш. Әрі қарай параметрлерге көрсеткіштер, олардың саны тек форматты жолдың мазмұнымен анықталады. Параметрлер саны анықталмағандықтан стекті босатуға тура келеді. Соңында егер функция сәтті орындалса, көшірілген жолдың ұзындығы EAX-қа қайтарылады. Консул режимінде пернетақта мен тінтуір туралы ақпарат алудың негізі read console input функциясы болып табылады. Оның жазылу үлгісі және параметрлердің мәндері төменде келтірілген. Енді біз консулдық оқиға туралы ақпаратты қамтитын құрылымды егжей тегжейлі қарастырамыз. Ең алдымен C-де бұл құрылым Union деректер түрін қолдана отырып жазылатынын атап өтеміз. Бұл құрылымды сипаттау кезінде struct немесе Union-сыз жұмыс жасаймыз. Айта кету керек, осы деректер блогының басында қос сөз бар. Оның кіші сөзі оқиғаның түрін анықтайды. Осы сөзінің мәніне байланысты келесі байттар осылай немесе басқа жолмен түсіндіріледі. Бірақ оқиға түріне ораламыз. Жалпы жүйе оқиғалардың 5 түрін резервтейді. Ол мына жерде келтірілген. Оның біріншісі пернетақталық оқиға, екіншісі тінтуірмен болатын оқиға, үшіншісі терезе өлшемін өзгертеді. Ал 4-ші мен 5-ші резервтелген. Енді болған оқиғаға байланысты құрылымның басқа байттарының мәнін талдаймыз. Олар мына кесте түрінде берілген. Ол 3 бағаннан тұрады. 1-ші бағанда жылжуы, 2-ші бағанда ұзындығы, 3-ші бағанда мәні келтірілген. 1-ші бағанда мынау пернетақтаның оқиғасы. Келесі тінтуірдің оқиғасы. Бұл да кестеде көрсетілген. 1-ші бағанда жылжуы,
Екіншісінде ұзындығы, үшінші бағанда мәні көрсетілген. Windows Buffered Size Event оқиғасы. Плюс 4 жылжыту бойынша консул терезесінің жаңа өлшемін қамтайтын қос сөз бар. Кіші сөз X бойынша өлшем, үлкен сөз Y бойынша өлшем. Консул терезесінде барлық өлшемдер мен координаттар символдық бірліктері де беріледі. Соңғы 2 оқиғада да плюс 4 жылжыту бойынша қос сөзі маңызды болып табылады. Қорыта келе бұл дәрісте консулдық қосымшаларда қолданылатын API функциялар туралы айтылды. Сондай-ақ консул қосымшасында түнтуірі мен пернетақта командаларын өңдеу туралы мағлұмат берілді. Дәріс соңында бақылау сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.